Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұр каналы. Мен бүгін YouTube каналыма алғашқы видеомды салайын деп отырмын. Достар, мен осы YouTube каналға бірінші рет келуім. Сондықтан да, достар, менің осы Free Fire ойынынан видео түсіретін боламын алдағы уақыттарда. Түрлі челлендждер, хайлайттар, тағы да басқа Free Fire туралы қызықты және басқа да видеолар түсіретін боламын. Сондықтан, достар, мен осы жаңадан келгендіктен ютубқа барынша қолдауларыңызды білдіріп, осы видеоға лайктарыңызды басып, каналға тіркеле кетіңіздер. Әрине, достар, менде подписчик аз, әрине, жоқ десем де болады. Сондықтан да, достар, осы каналға, менің арнама, яғни барынша тіркеліп, лайктарыңызды басып және де өз комментарийларыңызды жазып кетіңіздер. Достар, маған сіздердің көп, үлкен қолдауларыңыз керек. Сіздердің қолдауларыңыз арқылы мен осы YouTube каналға көбірек видео салып, сіздерді қуантуға тырысамын. Сондықтан, достар, каналға тіркеліп, лайктарыңызды басып, жақсы жақсы мені қолдап, комментарийлеріңізді жазып кетіңіздер, достар. Ал онда давайте, достар.